италияны бетке алған кеме апатқа ұшырап 400-ге жуық адам көз жерорта теңізінде орын алған кеме апатынан 400-ге жуық мигрант қаза тапқан кеме ливиядан италияға бара жатқан аман қалғандардың сөзіне қарағанда бақилық болғандардың арасында жастардың саны көп бортта жалпы саны 550 адам болған қайғылы оқиға су көлігі ашық теңізге түскен уақыттан сәттен бастап бір тәулік өткенде орын алған екі мың он төртінші жерорта теңізінде 3000 мыңға жуық босқын көз жұмса екі бері есептегенде бұл көрсеткіш жиырма екі мыңға жетеді сомали астанасы магадишада ланкестер білім және мұнай министрліктері орналасқан ғимаратқа шабуыл жасады оқиға кезінде он адам көз жұмды ақпарат көздерінің хабарлауынша ғимарат маңында қатарынан екі рет жарылыс болған кейін қаруланған топ полицейлермен атысып нысанның аумағына басып кірмек болады Оқиғаның атышулы әл қайд ланкестік ұйымымен байланыстағы ашшаба радикалдары өз жауапкершілігіне алды мәскеуде шанхай ынтымақтастығы ұйымы қауіпсіздік кеңесінің хатшылары бас қосты аталған құжат ұйымға мүше мемлекеттердің лаңкестік пен экстремизмге және есірткінің таралуына қарсы күресін күшейтуді көздеп отыр кездесуге ауғанстан иран үндістан пәкістан және моңғолия мемлекеттерінің бақылаушылары қатысты күн тәртібінің басты тақырыбы шанхай ынтымақтастық ұйымының даму жолдары бүгінгі кездегі қауіп қатерлерге қарсы шығу бірлесіп жасаған іс әрекеттерді нығайту 2017 жылдың қазан айында жер ғаламшары қырық метрлік алып астероидпен соқтығысуы мүмкін деп жазады белта бұл челябілік метеоритпен салыстырғанда әлдеқайда ауқымды ғарыш саны жерге 2017 жылдың он екінші қазанында жақындайды астероидтың диаметрі шамамен қырық метр салыстыру үшін айта кетсек челябілік метеориттің диаметрі он метр болған еді ол құралған сәтте бір жарым мыңнан астам адам мен жеті мыңнан астам ғимарат зардап шекті алайда европалық ғарыш агенттігі астрономдары бұл пікірді жоққа шығарып сабырға шақыруды болгарияда қалыңдықтар жәрмеңкесі өтті бұл жергілікті сығандардың этникалық тобы каллайджелердің дәстүрі олар қыздарын кеуге беру үшін осы жерге болгарияның түкпір түкпірімен жиналады каллайджелер салт бойынша сырттан қыз алыспайды екен сондықтан осылай бас қосып қыздарын бір біріне сатады жеткендердің қалың малын ата анасы белгілейді қалыңдықтың құны оның көркіне тікелей байланысты орташа баға 2500 евро ал хас сұлудың қалың малы 12000 евроға дейін баруы мүмкін қазақстан мен беларусь денсаулық сақтау саласында тығыз ынтымақтастық орнатпақ қазақстан республикасы денсаулық сақтау министрлігі баспасөз қызметінің мәліметінше кездесуде салидат қайырбекова қонақтарды саламатты қазақстан мемлекеттік бағдарламасының іске асырылу барысымен таныстырып ұлт денсаулығын нығайту мақсатындағы міндеттерді пысықтады сондай ақ отандық мамандар өзге елдердің озық тәжірибелерін зерттеп тәжірибеге енгізе беретінін атап көрсетті басқосу барысында балаларға көмек көрсету перинатальдық крининг неврологиялық патологиямен туылған сәбилерді ерте оңалту шұғыл және жедел медициналық көмек көрсету қызметін дамыту кардиологиялық отадан және инсульт алғаннан кейін науқастарды оңалту сияқты мәселелер талқыланды ғарыштағы астронавттар дәнді кофені қайната алатын болады лаваза және аргетик компаниялары ғарышта кофе дәндерін ұнтап қайнатып беретін арнайы кофе аппаратын жасап шығарды хош иісті итальян экспрессосын қайнататын бұл машина жоғарада арада ғарыш станциясына жол тартады жалпы ақпарат көзін станцияда қазір жұмыс істеп жатқан италия ғарышкері саманта кристофередке арналған деп жазады планета today ru себебі қазір ол ұнтақ түріндегі дайын кофені іше алмай қайнаған нағыз итальян кофе сін аңсап жүрген көрінеді мемлекеттік сатып алуда кейбір орган басшылары өздері жариялаған байқаудың жеңімпазы атанып жүр мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл агенттігінің алқа отырысында осындай деректер айтылды ведомство басшысы қайрат қожамжаров халыққа көрсетілетін қызметтің сапасын жақсарту арқылы жемқорлықты жоюға болады дейді өз сөзінде ол парақорларды әшкере ету кезінде қызметіне қарап іріктеуге болмайды заңды бұзған кез келген адам жауап беруге міндетті деді оқырман бейнесіндегі ескерткіштің мойнына асылып отырған ақтөбеліктің үстінен қылмыстық іс қозғалды бұған дейін әлеуметтік желілерді шулатқан сөретті көрген тәртіп сақшылары күдіктіні ұстап жауапталған талған. қазір ол 24 жаста сөретке 2009 жылы яғни остан 6 жыл бұрын көктемде түскен құқық қорғаушылар күдіктіні сол жылы 18 жасқа толған өз ісіне жауап беретін азамат деп отыр ерекше қорғалатын табиғи аумақтар режимінің бұзылуы бабымен іс қозғалды қазір іске қажетті қосым амәліметтер жинақталуда өзге де ақпараттар легімен үш даблю нүкте нүкте сайтынан біле аласыздар